Әке, түні бойы көзілмедіңіз. Үйге барып бір-екі сағат демалып қайтсаңызшы. Мен осында қалып дәрігерлермен сөйлесіп, сосын сізге хабарын айтам. Мұнандай жағдайда үйге барып қалай жатам. Сол жомартпен бекер сөйлесті. Қан қысымы көтеріліп, денсаулығы сыр беріп жүгінде екесі соққы болды. Енді қан тоқтамай жатыр дейді. Анасы да баласы да аман болса екен. Жүрегім ауырып бір түрлі болып отырғаным ай. Әке, жаман ойға берілмеңіз. Дәрігерлер тырысып жатыр. Бәрі жақсы болады. Қалай бәрі жақсы болады? Мына дәрігерлерді шығып бір хабарын айтпады ғой. Осылар бірдеңе жасырып отырмаса болғаны. Сабыр етіңізші. Сізге шынында да тынығу керек. Сізге қазір ауыруға болмайды. Сараның жағдайын білмей ешқайда кетпеймін. Қан қысымы көтеріліп жатыр дейді. Қан кетіп жатыр дейді. Ендіше неге ем шара жасамайды бұлар, а? Құдай ай, аман болса екен әйтеуір. Ойымдамаңызшы, сабыр сақтаңыз. Аяғына дейін күтейік. Балам, мен енді ешкімді жоғалтқым келмейді. Жомарт, сен не істеп жүрсің? Не білдірдің? Не масқара бұл? Сара хал үстінде жатыр. Не өзіне, не балаға бір жамандық болса, кім жауап береді? Істің анық-қанығын білмей жала жаба бермесеңші, апа. Мен немене Сараға баса көктеп кіріп алқымнан алдым ба? Жоқ әлде Санжарда себепсіз қуып мансабын тартып алдым ба? Өз келді, мінез көрсетті. Мінез көрсетпегенде қайтеді? Сен не? Мен ештеңе білмейді деп отырсың ба? Әлде зейнетке шыққаннан кейін бәрін бақылаусыз қалдырды дейсің бе? Көзім соқыр, құлағым керең емес. Бәрін білем. Санжарды жұмыстан не үшін қудың? Бір артық сөз жоқ. Не мінез көрсеткен жоқ. Қанша айтам саған? Сара да, Санжар да менің туысқандарым сияқты. Қиналған кезде қасымда солар болды. Не жамандық көрдің сен? Жұмыстарын дұрыс десе ешкімге ештеңе демесе. Сылтауыз деген адам табады. Құтылдың келді, құтылдың. Апа, Санжар Саралар істесе сіздің компанияңызда істеді ғой. 10 күн емес 10 жыл істеді, апа, өкпелері жоқ шығар. Қазір заман басқа, жастардың заманы. Елгезек, пысық, сөз ұғатын қызметкерлер керек маған. Кешегі әрекеті мүлде мақтауға келмейді. Құрылыс нысанды күннің астында қалдырып қаңғып жүрген енді дұрыс па? Сонымен жүрсім, ісім өнбейді. Сенікі дұрыс емес. Аштықта жеген құйқаның дәмін ұмытпау керек. Санжар маған іні, саған аға бола білді. Ең болмаса інілік ізетіңді көрсетпедің бе? Апам, дұрыс айтады. Соңғы кездері қатты өзгергенсің. Саған ешкім сөз берген жоқ, тыңшы отыршы. Компания жайды сен аузыңды ашпай ақ қойшы. Бүлдіргеннен басқа не бітірдің сен? Өткенді қозғай беру. Еркекке тән емес қасиет. Мына мен кішігірім тау жиһаз компаниясын нарықтағы ең табысты үлкен құрылыс бизнесіне айналдырдым. Оған сенің де апаңның да қатысы жоқ. Ей,
апамның капиталымен бастадың ғой соны. Еңбегін жоққа шығарма. Жомарт, бұл отбасылық бизнес. Өзіңді биіктету үшін басқаларды кемсітудің қажеті жоқ. Бұл компанияның негізгі құрылтайшысы заң жүзінде мен. Балам, әр қайсымыз істеген жұмысымызды бұлдай берсек, ешқашан еңбегіміз өнбейді. Апа, енді Жомарт бастық болғалы бері табысымыздың көбейгені рас қой. Жомарттың да еңбегі бар қой. Жұлдыз, араласпай қойшы өзіміз шешеміз. Сен де араласпа, әңгіме айтпай тыныш отырайық. Табысыңның көбейгені сонша, мені жолатпайтының да содан екен ғой. Мен саған сенбеймін. Аулақ жүр жерем ба? Дәрігер, жұбайымның жағдайы қалай? Апам есін жиды ма? Науқас ауыр жағдайда түсті. Артериялық қан қысымы 180-де 100. Эклампсия диагноз қойылып отыр. Гипогликемияға ұшыраған. Глюкоза беріп, ағзасын қалпына келтіріп жатырмыз. Психоэмоционалдық күйзеліске ұшыраған. Уақытылы тамақ ішпегендіктен қандағы қант деңгейі өте төмен. Біраз қарқынды ем жүргіздік. Енді 1-2 күн бақылауда болады. Жансақтау бөлімінде. Әзірше осы. Кіріп шықсам бола ма? Жоқ, болмайды. Сіз үйге қайта беріңіз. Егер де бір жаңалық болып жатса, кезекші дәрігер хабарласар. Құдайым ай. Аманшылық болса екен. Сабыр етіңіз шәке. Үміт үзбейік. Иә. Жомарт, сен Санжарды қайтадан жұмысқа қабылдауың керек. Түсіндің бе? Жоқ, апа. Мен оны жұмысқа алмаймын. Дұрыс түсініңіз. Мінез нашар адамды қалай жұмысқа аламын? Сөзінің реті келгенде айтайын. Сараның орнына Еркін Серікұлы дейтін тәжірибелі маман алып жатырмын. Компанияда осындай кадрлық ауыс-түйіс болып жатыр. Бұл компанияның жарқын болашағы үшін алдын ала ескертейін. Кіммен ақылдастың? Не үшін сондай шешім қабылдадың сен? Апа, мен сіздің ойыңызды өте жақсы білемін. Менің орынбасарым етіп мынаны тағайындағыңыз келіп отырған шығар. Бірақ мен онымен жұмыс істей алмаймын. Бір үйде басымыз қосылмағанда, үлкен компанияның ұжымының алдында абыройсыз болып күлкі болғым келмейді. Жомарт, артық кетті. Күнімді саған қаратпай қойсын. Ой, тіптен жақсы, тіптен жақсы. Әркімнің күні өзімде болса жақсы емес пе? Алыстан сыйласайық. Онда менің өзімнің үлесімді маған бер. Қандай үлес? А? Ой, көрсетпегендерің қалмады ау маған. Қысқасы апа, сіз араласпаңыз. Немерелеріңізді бағып үйде отырыңыз. Болды. Әңгіме осымен бітті. Не сұмдық бұл? Масқара болдым ғой, масқара. Балам, Жомарт екеуің тіл табысып, татуласты ғой деп жүрсем, аңқау басым тағалданыппын. Ақша, жұмыс, бүгін бар ертең жоқ. Жаныма бататыны... Мен-менсіп, өз бетімен жүргісі келеді. Аз уақыттың ішінде
көкірегіне нан пісті. Баламды қазір танымаймын. Жомартым тас бауыр боп барады. Апа, неге үлкен ұлыңызға ренжи бересіз? Қайта қуанбайсыз ба? Қысқа мерзім ішінде кәсіпті дөңгелетіп алып кетті. Басшы болғаннан кейін бар жауапкершілік мойында ғой. Қолдау білдірмейсіз бе? Ол бала емес тұлға. Әлі күнге дейін бәрімізді аш салақаныңызда, жұмса жұдырғыңызда ұстағыңыз келеді. Оны мен тіпті санаспайсыз. Сен не түсінесің? Мен балаларымды адам бол, елдің алғысын ал деп тәрбиеледім. Кәсіптің мақсат ақша табу емес, әр адамның көңілін табу, жағдайын жасау. Сөзімнің қай жері теріс? Апа, ол үшін жүйкеңізді жұқартып алаңдамай қойыңызшы, өзі білсін. Мені жанына жолатқысы келмейді, компанияның қызғанады. Апа, мен сізге алдында айттым ғой, мен бұл үйде артықпын. Бұл жерде тұрғым келмейді деп. Мен әлеммен келсем, апа. Оң солын танымаған бала емес. Бөлек тұрсын, жеке тұрғанға не жетсін? Әй, сен не деп тұрсын, а? Сенің де жетіп тұрған шамалы. Саған да көңілім толмайды. Ақша мен биліктің исін сезбедіңдер, өзгеріп шыға келдіңдер. Апа, не деп тұрсыз? Өзгерген түгімде жоқ. Уақыт өткен сайын адамның ақылы толысады, мінезі қалыптасады дегендей. Шыны керек, әлі күнге дейін жас келін санап баса бересіз. Бұл үйде өз ойынды айту мүмкін емес. Дегенмен де адамның көңілі бар ғой, апа. Өздері білсін, апа. Қайтесі? Жоқ. Өз дегендері болмайды. Мен ешкімге билік берген жоқпын. Екеу сіз тыңдайын деп тұрған жоқ. Көрерміз. Уақыты келер. Осында кеш батқан жұтырамын ба? Сізге ескерттім. Бастық маған есеп бермейді. Қалаған уақытында кетеді. Кез келген уақытта келеді. Бәлкім бүгін келмейтін де шығар. Түсіндіңіз бе? Мен уақытым көп. Алаңдамаңыз. Таң атқанша күтемін. Өзіңіз біліңіз. Менің міндетім ескерту. Айтпақшы, мен құжаттарымның бәріне келдім. Жақын арада маркетинг департаментіне жұмысқа тұрам. Сондықтан қарым қатынасымызды ушықтыра бермеңіз. Бір-бірімізді жиі көреміз. Оны уақыт көрсетеді. Испанияның Мадрид қаласында оқып жүргенде профессорым былай дейтін. Адам болу ең қиын мамандық. Бірақ оны сізге түсіну қайда? Мақтаншақ екенсіз. Бұдан былай шетелде білім алғанымды біліп жүретін болдыңыз. Қайда оқыған маңызды емес. Жұмысты қалай істейтініңіз маңызды. Міне, Жомарт Сәбетұлының өзі келді. Самал, қалыңыз қалай? Көп күтіп қалмадыңыз ба? Жоқ, бәрі жақсы. Ерке, Самал біздің құтты қонағымыз. Дұрыстап күткен боларсың? Иә. Қатшыңыз жақсы қарсы алды. Жүріңіз. Ерке, бізге кофе алып кел. Құх.
Тыңдап тұрмын. Шолпан, қайырлы күн, қал жақсыма. Бұл мен Бек мырзамын. Таныдым. Бәрі жақсы. Өзіңмен әңгімелесіп, қал жағдайыңды білейін деп хабарласып тұрмын. Көрмегелі көп болды ғой. Менің келінім Жұлдыз. Телефон номерімді беріп, қателескен екен. Бұл номерді ұмытқаным жөн. Бала меспіз. Ұят болады. Шолпан ау, мені тек хал сұрасып, амандығыңды білу ғана. Басқа бөтен ойым жоқ. Білдің, естідің, көңілің орнына түсті ме? Сонша ұрысқаның не? Өзіңді көріп қалам ба деп саябаққа күнде барамын. Сен де көрінбей кеттің. Сен бала болып кеттің бе? Ергесің, әңгімеңді айтсаңшы, өзіңде не жаңалық, үй ішің аман ба? А? Бәрі жақсы. Менің қолым бос емес, сау бол. Шолпан. Алло, Шолпан. Өмір деген қызық е. Сенің жұбайың қайтыс болды. Менің күйім тастап кетті. Мен тірде айырылдым ал. Сен... Жалғыз қызым мен сенің екі ұлыңды қамтамасыз етуге жағдайым жетеді. Бірақ сен тек қана тоқтатпашы, өтінем. Шолпан, мен сені сүйем. Шын сүйем. Мен сені бақытты етем. Мырза, біз тұмасығып кеткен сияқтымыз. Өмір біз ойлағанда емес. Алып ұшқан сезім сөнеді, ғашықтық басылады, сосын не болады? Менің екі балама әке болғаныңмен, олар сені қабылдай ала ма, соны ойлашы. Жалғыз қызыңның жанын жаралап, анасындай бола алмаймын. Ол рас. Қара басымызды ойлап, қамқорлыққа зәр болған балапандарды қараусыз қалдырмайықшы өтінем. Оларды өмір онсыз да ашылатқан жоқ. Дұрыс. Енді шетелде алған біліміңізді ел игілігіне жұмсақ? Әрине. Ең озық маркетинг тәжірибелерін өндіріске енгізуіміз керек. Инновациялық тәсілді дер кезінде қолданбасақ, нарықтық бәсекеде тауарды, өнімді сата алмаймыз. Өте жақсы. Өзіңіз сияқты әрі жас, білімді мамандың біздің компанияда жұмыс істейтініне мен қатты қуанып отырмын. Рахмет. Ерке, Самал енді біздің маркетинг департаментінде жұмыс істейтін болады. Жақсы болған екен. Өте қуаныштымын. Біз енді әріптеспіз.
Айтпақшы, Самалдың бүкіл құжаттарын кадр бөліміне өткіз. Гүлден Мереке қызымен таныстыр. Жұмысқа қабылдау туралы өтінішін жазсын. Жарай ма? Одан кейін компанияның жұмыс барысын барлығын көрсетті. Ал жиналыста ұжыммен мен өзім таныстырамын. Ақырындап жұмысына кірісе берсін. Одан кейін кадр бөлімі басшысына айтшы, маған жолық кетсін. Жақсы түсіндім. Бара бер. Ал сізбен әлі сөйлесеміз. Өзіңізге тапсырмалар берем. Егер ұсыныстарыңыз болса, қысылмай айтыңыз. Қуаныштымын. Біздің компанияға қош келдіңіз. Рахмет. Мен де қуаныштымын. Қайта-қайта хабарласып, ренжітіп алдым бекен. Менің пейілім ақ, көңілім таза. Тілекші адамыңның бірімін қой. Жасың келгенде шер тарқатып, сырласып отыратын серік іздейді екенсің. Қартайғанда қадырымның қашқаны қиын екен. Түсінбедің бе? Әлде түсіндіре алмадым ба? Алло. Ой, апа, адамды алаңдатып қайта-қайта қоңырау шалдыңыз ғой. Иә, әзірге тыныш. Дәрігерлерден хабар күтіп отырмыз. Жоқ. Жол алыс, шар жатады. Жолға шықпаңыз. Сорпа суын өзіміз әзірлеп апарып беріп отырмыз. Уайымдай бермеңізші. Жоқ, оған әлі ертелеу. Бірінші өзіңізге хабарласамыз ғой. Хабарын береміз. Азат менің жанымда түнімен менімен бірге болды ол. Әжеме сәлем айтыңыз. Сізге сәлем айтып жатыр Азат. Саған да сәлем айтып жатыр. Әжесінің баласы Азамат болды деген осы міне. Апа, жарайды. Сау болыңыз, сосын хабарласам. Келем, келем деп қоймайды. Ана ғой, уайымдап жатыр. Әжемді алда сұратқаныңыз дұрыс болды. Үлкен кісі ғой, уайымда бауырып қалып жүрер. Иә, үйде болған дұрыс қой. Әке, түнімен, күнімен іштен ішпедіңіз. Шайыңызды ішіңізші. Әлде тамақ істейін бе? Жоқ. Ештеңеге зауқым жоқ. Шай ішсем болады. Сосын тездетіп сараға бұрайықшы. Не де болса жанында болайық. Жақсы. Самалдың шаруасын не істедім? Жұмыс барысымен таныстырып, кабинетін көрсеттім бе? Иә, тапсырмаңыз орындалды. Сондай жас қыздарға қалай қорықпай сенесіз? Таныс арқылы келген адам жұмыс істеуші ме? Иә,
үлкен кісілердің өтінішімен алғаным рас. Былай өзі жаман емес сияқты. Қолынан көп нәрсе келеді деп ойлаймын. Әй, қайдам. Жас мамандарды аласыздар ау. Олар түк істемей айлық алғандарына мәз. Жан салып жұмыс істейді деп ойлайсыз ба? Енді мүмкіндік берейік. Ары қарай көре жатармыз. Айтпақшы, Сара Мұратқызының жансақтау бөлімінде жатқанын білесіз бе? Иә. Жағдай қалай екен? Жағдайы нашар деп жатыр. Санжар да жұмыстан кетті. Осылар әдейі істеген сияқты. Сара да қасақана сіздің кабинетіңізге келіп құлағанын қарасаңыз. Жедел жәрдемнің улатып шулатып әкеткенін бәрі көрді. Енді ұжым гу-гу әңгіме айтып жатыр. Аман тұрғанда декретке жіберу керек еді. Енді не істейміз, қолымызда не келеді? Амандығын тілемес. Е, шипасын берсін. Сен былай істейші, дәрігердің телефон нөмірін тауып, хабарласып тұр. Жақсы, хабарда болайын. Мүмкін қаржылай көмек керек шығар. Е, мүмкіндігінше көмектесейік. Соны байқадым, таңертең біз келгенше жанжал болғанға ұқсайды. Бәсе, жолдыр жаңа апасымен жылап, сықтап сөйлесіп жатыр еді. Бірақ не айтқан толықта есте алмадым. Бірдеңе болған ғой, е? Қойшы, ойбай адам сарық тұрмай айтсаңшы, не естедің? Өткенде жеті күндік асқа келген Сара деген аяға ауыр келіншек бар еді ғой, жомарттың орынбасары. Иә, әдеміше келген көлік жүргізушінің әйелі ғой. Иә, сол жомарттың кабинетінде әбден ұрсысып, ақыр аяғында құлап, жансақтау бөліміне түскен. Қазір хал үстінде жатыр дейді. Ойбай. Соған бәрі жомартты кінәлап жатыр. Қойшы рас па? Жомарт Сараның күйеуін қуып жіберген. Ары қарай не болады екен, жағдай қиын десеңші, кешке тағы шу болатын түрі бар. Сен де бірдеңені бүлдірмей тыныш жүріп көріп тұрсың ғой бәрі ашулы. Ары қарай не естідің? Осы бар естігенім. Мені көріпті телефонның тұтқасын қоя салды. Ол да қу ғой. Менен сезіктенеді ол. Түсінеді. Тұрма, бар жұмысың түсте. Ешкімнің көзіне түспеші, білесің ғой сөйлейтін. Балам, сөт шағой. Құдай берер саған. Айжан, күріге бола ма? Сәлем. Дәрігер өзінде ме? Құжаттарыма қол қойдырып алу керек еді. Алуың ба? Балам, амандасыңшы. Ассалаум ағалейкум аға. Уағалейкум ассалам, батыр бол. Атың кім? Өркен, сіздің атыңыз ше? Менің атым Әлім. Танысқаныма қуаныштымын. Менде. Үлкен жігіт бол, көп жаса. Әкем ауырып, бала бақшаға бара алмай қалды. Сосын амал жоқ, өзімен бірге ертіп келдім. Енді міне көмекші болып сурет салып отыр. Не сурет салып отырсың? Аттың сөретін, атама апарып берем. Ой, бәрекелді. Жақсы салады екесің ғой? Нау, алпамыстың бай шұбары ғой деме? Қайдағы көп бұландының тайбырыл ғой, құстап қарасаңызшы. Дұрыс айтасың, егіз екеу бір-біріне қатты ұқсайды, ажыратамай қалып. Өркен ақылды жігіт екен. Танысқаныма қуаныштымын. Онда мен сендер сыртта күтейін. Жұмыс уақыты да аяқталып қалды. Өркеннің құрметіне саябаққа барып, балмұздақ жейік. Тәтті сусын ішейік, мына сүттің орнына. Алақай, мен барамын. Әкеме кешкі ас әзірлеуім керек, қалай болады екен?
Өркен, келесі жолы барайық жақсы ма? Анашым, қазір барайықшы. Менің балмұздағы жегім кеп тұр. Баланың көңілін қалдыруға болмайды. Әкеңе хабарлашы. Өтінем. Жақсы. Мен сендер сыртта күтем. Өркен? Кететін адам кетті. Енді тұр адам тіршілігін жасау керек қой. Айдана не істеп жүр, қайда жүр өзі? Ой, менің қызым пысық қой. Бәрімен тіл табысып, жұмысын жалғастырып жатыр. Қандай жұмыс? Ана, Советтің үлкен ұлы Жомарт бар емес пе? Компанияның директоры ма? Иә. Сол Жомарттың әйелі Жұлдыз. Шолпанмен сөйлесіп, Айдананы сол жерге қалдырыпты. Шолпанның кішкентай Ләйлім деген немересі бар, соның күтушісі болады. Бекер болған. Дұрыс істемеді. Өзім де солай ойлаймын. Анар да түсіндірді. Айдана көнбей қойды. Осы қызымның болашағына қатты алаңдаймын. Ана, Шолпанмен Жомарт Айдананы Сәбеттің қызы екенін білмейді ғой. Кездейсоқ біліп қойса, қалай қабылдар екен? Ақылыңызды айтпайсыз ба? Сөз тарап біреуден естейтін болса бар ғой, мынаның арты жақсылық апармайды. Анарыңызбен сөйлесіңіз. Отпен ойнап жүрсіздер бар ғой? Білмеймін, тұр басым қатып кетті. Қайтсем болады екен. Түк түсінбеймін. Өлетін адам өлді. Кімнен өш алмақ? Қызық. Айтпаш. Шай алып отыр. Май ішіп отырмын. Оф, жанмай. Ой, бастамаңшы, өф, өф деп. Ауырып қаласыз ертең. Керек болса осы сізге? Өркен өзіңді жатсынбай, бірден тіл табысып кетеді деп ойламаппын. Өркенде көпшіл, ақ жарқын, елгезек бала екен. Мінез құлқы маған құсап кететін сияқты ма? Айжан, сен менің әлемімсің. Өзіңмен ғана бақыттымын. Бізде бәрі жақсы болады. Маған сенші. О! Рахмет, әлем аға. Оқасы жоқ. Шашадың ба? Иә. Жүрдем аламыз. Аузың бәрі бауымызда қой. Ештен кәғымайды, ә? Сұрты сау керек қыз. Жүр. Ой, кейімдерімді реттеп қоймасам.
Анар, ал, бері келіп кетші. Не болды? Мына киімдер ретімен тұрған жоқ. Біреу қозғап жүр ме? Ілгіштері де ауысып кеткен. Білмеймін, мен бұл жерді мүлдем ашпаймын. Егер қаласаңыз, ішін жақсылап сүртіп, киімдерді реттестіріп шығайын. Сөйтші. Мынау оң жақта ілініп тұрған, мынау екінші қатарда ілініп тұрған. Түк түсін сен бұйырмасын. Өткендегі сырғаңыз бен сақинаңыз табылды ма? Табылған жоқ. Сол алтыным ойымнан кетер емес. Мен түсінбеймін, бұл бөлмеге әлем кірмейді, апам кірмейді. Сонда қайда кетеді? Айдана екеуін ғана кіресіңдер ғой? Жомартқа менің алтынымның қажеті жоқ. Енді білмеймін, айдың күннің аманында осылай жоғала берсе не болады сонда? Мен бәрібір кімнің алғанын анықтамай қоймаймын. Иә, табылып қалар, бір жерде тұрған шығар. Мен кете берейін. Бара бер. Әке, біз келдік. Айналайын кештетіп қайдан келдіңдер? Уайымда отыр едім. Жұмыстан шығып саябақта жүріп қалдық. Өркенге қаланың көрікті жерлерін көрсеттім. Ата! Ата! Әлем деген ағамен таныстым. Ол бізді қыдыртты, балмұздаға берді. Мен шықты, маған сыйлады. Күн суық. Тоңып қалмадың ба? Жұмыстан соң бірден үйге қайтқандарың жөн еді. Ата, келіңізші бірге ойнайық. Сізге ұнады ма? Қазір барамын. Бара ғой, бара ғой. Қазір барамын. Баланы да, өзіңді де ойлау керек. Баланың көңілін тауып, күле қарағанға алданып қалмасаң бопты. Ойлан, шырағым. Дәргерлердің жүгіріп жүргеніне қарағанда бірдеңе болған ба? Айтыңызшы, тыныштық па, не болып жатыр? Айтыңызшы, дәргер не болды? Науқас комаға түсті. Уақыт жоқ, кейін сөйлесеміз. Комаға дейді? Комаға түскен қалай? Мен... Сіздерге кірге болмайды. Жо-жоқ, мен кіргім керек. Әке, сабыр етіңіз. Сараш! Сараш, саған не болды? Дәргерлерге кедергі жасамай. Сараш, Сараш жаным, саған не болды? Әке, сабыр етіңіз енді. Болмайды, әке. Жоқ, мен жанында болуым керек. Болмайды, әке. Жоқ. Сабыр етіңіз.
Көке, қалайсың? Аптан соңына дейін 15 мың бере тұр. Қайтарам. Жарайды, түсін. Olsun.